мысалы қандай да болса үйірмелерге қатысып, мысалы музыкамен болмаса бимен айналысатын болса, суретпен айналысатын болса, әйтеуір өзінің бос уақытын тиімді өткізетін болса, онда ол балаға бәлеге ұшырамайды. Жалпы ата анаға айтамыз, егер де осы қылмыстардың, жалпы кәмелетке толмағандарға қатысты қылмыстардың санын азайтқылары келсе, егер де баласы жәбір көрмесін десе, балаға жақын болу керек, баламен сырласу керек, баламен, баладан құпия болмау керек, және де баланы үнемі үйретіп отыру керек. Барма, жақындама, егер де бірдеңе болса, біреу қандай да болса, бір әрекет жасайтын болса, дереу сол кезде айт, жасырма деген. Тәрбие деген ол бірінші кезекте жаңағы материалдық жағынан қамтамасыз ету емес, бұл бірінші кезекте моральдық, адамгершілік жағынан тәрбие беру балаға. Және де олар ойлайды, ол жағынан көбінесе ата ана айтады ғой, ол біздер күн ұзаққа жұмыс жасап жатырмыз, осы баланы асыраймыз деп, ақша тауып жатырмыз, біздерге налыңыз деп сұраймыз ғой, енді неге балаңызға қарамадыңыз деп. Сонда ата анаға ескертеміз, сіз деген жақсы баланы қамтамасыз етіп отырсыз, ертең сосын балаңыз қандай адам болып өседі, қоғамға сіз кімді әкелесіз? Жас ұрпақты тәрбиелеуде жіберіп отырған олқылықтар аз емес. Соңғы кезде жасөспірімдер арасында келеңсіз жағдайлардың көптеп кездесуінің өзіне сеп табудың өзі қиын. Көп жағдайда ата-ана баласының бос уақытын қалай өткізетініне мән бермейді. Немесе отбасындағы келеңсіз тірлік әлгіндей жағдайларға душар етеді. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілерсің деп бекер айтпаса керек. Қайсыбір ата-ана баласының әлсіздігін мектептен, мұғалімдерден көреді. Ал ұстаздар қауымы керісінше ата-ананы кінәлейді. Екі жақты бала тәрбиесіне мұқият қаралмайынша іс бітпейді. Армысыздар, бұл арнайы репортаж. Біз бүгінгі санымызда мектеп, бала, ата-ана, ұстаздар қауымын қамтыған «Біз бір отбасымыз» жобасының барысымен таныс етуді өздеріңізбен жөн көрдік. Түйіннің тетігін тапқан тиімді жобаның барысымен таныс болыңыз. Ернұр Қалихан Орал қаласындағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 10-шы сынып оқушысы. Ойы ұшқыр, жоғары интеллектуалды зерек бала, өз қатарластарынан оза шыққан. Бір емес, бірден екі сыныпқа алға секірген. Ғылымдардың патшасы математика пәнін сүйіп оқиды. Биылғы оқу жылынан бастап ата-аналар тарапынан ерікті түрде «Біз бір отбасымыз» атты әлеуметтік жоба ұйымдастырылған болатын. Бұл жобаның негізгі мақсаты ата-ана мен оқушы арасында ынтымақтастықты нығайту болатын. Осы жоба бойынша менің ата-анам менің сыныптастарымды үйге шақырып, соғым сою рәсімінің қыр-сырын үйретуге шақырған болатын. Олардың көбі қалада тұрады және олардың көбі соғым сою рәсімін бірде бір рет көрмеген болатын. Атасының батасын алып, әжесінің ертегі аңыздарын, жыр дастандарын тыңдап, рухани жағынан сусындап өскен Ернұр ұлттық құндылықтар мен салт-дәстүрлердің ұмыт қалмауына мән береді. Білім ордасында іске асқан «Біз бір отбасымыз» атты жоба аясында алғашқылардың бірі болып, ауылға сыныптастарын ала барып, соғымнан ауыз тигізген де Ернұр болатын. Биылғы соғым сою кезінде мен сыныптастарым келгендіктен көмек қолы көп болып, үлкен жұмысты лезде бітіріп тастаған болатынбыз. Малымыздың үлкені басай азаймасын деген арым менен ақтық байлап шығарады. Жасыратыны жоқ, мал союды ұмытқаны аздай, қонаққа арнап табақ тартуды бүге-шүгесіне дейін білетіндер сирек. Еттің бәрін дайын турап әкелу әдетке айналды осы күні. Қала балалары бұл соғым сою рәсімін тамашалағанда, жалпы соғым дегеніміз не? Соғымға қандай мал арнап сойылады? Кәделе жіліктер дегеніміз не? Малдың қалың етін қалай қосу керек? Сол жөнінде көптеген ақпарат біліп келді. Сонымен қатар қыздарымызда табақ тарту дегеніміз не? Табақ тартудың қандай түрлері болады? Сый табақ, қос табақ, жеңге табақ дегеніміз не? Олар кімге беріледі? Деген бағытта бағанағыдай көптеген мағлұмат алды. Егер біз оларға қазірден бастап салт-дәстүрге насихаттайтын болсақ, ертеңгі күні олардан елін сүйетін, салт-дәстүрін құрметтейтін зияткер тұлға шығатынына менің сенімім мол.
Осы күні Ернұрдың әкесі ұлдарға мал сүйектерін жіліктеуді көрсетсе, Самиға әжеміз бастаған қыз келіншектер тобы қыз балаларға ішек ашу, табақ тарту, соғым етін тұздаудағы өзіндік әдіс тәсілдерімен бөлісті. Мына жүріп дейтін тоқпан жүріп. Тоқпан жүріп. Құраға да сабамыз оны. Үлгі қонағымызға сабамыз. Екі басында пайда. Екі басында бірдей. Кәделі жүріп болды. Кәделі жүріп. Оның етін құрттай көп алмаймыз етін. Құрттай айтек. Асыл аламыз. Құрттай ғана. Етін қалдырып, қонаққа беруге. Осы етін бүйтіп осы береміз. Үлкен еттер осыл көріп. Бұздауға жеңіл болу үшін. Жеңіл болу үшін, иә. Осы бұзғаннан кейін еттің суы керек. 3 сағат, 4 сағат содан кейін бұзылады. А, бірақ суыма ет бұзылса, иә. Еттің қызарып, дәмінен кетіп қалады. Ет дәмді болу үшін, жақсы сақталу үшін мына ағаштан жасалған кадушкаға тұздайды. Оны тұздамас бұрын мынаны ыстап ішін мына ағашта ыстайды. Қала баласы үшін ауылдың тамағының дәмі де ерекше болған. Ауыл ағайынының кең пейілділігі мен бір-біріне деген қамқорлығын, бауырмалдылығын байқап, соғым союдың қыр сырына қанық болған Ербол алған әсерін әлі де тамылжыта әңгімелейді. Соғым сою рәсімімен өзім бұрын дұрыс таныспаған болатын, жаңағы өз көзіммен дұрыс көрген жоқпын. Осы ауылға барып, жаңағы Ернұрдың қасында тұрып, оны ата-аналармен сөйлесіп, барлығын үйреніп, қалай сөйлеп, көзімен көріп, ұстап жаңағы көмектесіп жүрдім. Қуырдақтан және бижамалықтан ауыз тигенде ол өте дәмі өзгеше болды, өте тәтті болды. Таңертеңнен кешке дейін сабақта жүріп, жаңағы кешке үйге келіп, сабақтарымды оқып тастап, ұйықтай саламын. Таңертең күн сайын солай қайталанып отырады. Мәні зор іс-шаралар көбірек болса, жаңағы қала балаларына өте пайдалы болады деп ойлаймын. Жарқын болсын көңілің, ұзақ болсын өмірің, ықылас ниетің ақ болсын, маңдайыңа бақ қонсын. Өсіп өніп ер жетіп, оқуларың бітіріп, сонда сізге ақ жарқын, ақылды, ақ сүтенген өмірлік жолдастар болсын. Осы секілді ата-аналардың тікелей араласуымен бүгінде 25-тен аса жоба жүзеге асқан. Бала тәрбиесінде бар жауапкершілікті мұғалімнің мойнына арта қоймай, ата-аналардың өздері мамандықтары бойынша білген түйгендерін оқушыларға көрсетіп, үйретіп бағуда. Ондағы мақсат ата-аналарды манағы мерекелік концерттерге шақырып қана шектелмей, сонымен қатар осы жобаны ойластырғандағы мақсатымыз жалпы ата-ананың еңбегін қадірлеу, жалпы ата-ананың бала үшін жасап отқан қамқорлығын бала қазірден бастап түсіну. Сол мақсатта біздің мектебімізге ата-аналар балалармен, енді көп жағдайда қазіргі қоғамның мәселесі ғой, балаға қарайтын уақыт жоқ ата-ананың. Себебі кешен баланың жағдайын ойлап, еңбек жасап жүргендіктен осы бір сәт қол тиген уақытта ата-аналар келіп, баласымен жақын болып, баласының қасында араласатын жолдастарымен араласып жүріп, сол балдармен жақынырақ баламен танысу мақсатында, жұмыстану мақсатында, бір-біріне деген махаббат, ыстық сезімдерді ояту мақсатында іске асып жатыр. Шахнас, қазір қандай іспен шұғылданып отырсың? Сәлеметсіз, мен Айсұлу апай үйреткенде осы тоқыманы үйреніп жатырмын. Тоқу өнерін бұрыннан білетін бе едің? Иә, бұрында 5-ші сыныпта мен суретке қатысқан кезде маған апайым үйретіп жүрген еді. Бірақ кішкене ұмытып қалып едім, Айсұлу апай көмектесіп жіберді. Кей кезде ашуланып кеткенде осындай тоқығанда өзім қалпына келемін. Мәдени мұраны көне деп қарамай, оны байырғы байлығымыз деп бағалап, халқымыздың тұрмыс қажетін өтеуге тиімді пайдалануымыз керек деп жүрген атана Айсұлу Әлмұрат бүгін кезекті тәрбие сағатын өткізді. Өте қатты ма, қаттасын қолында ұртып. Өзім қызым сияқты қыздарыма үйретейін деп, өзім қызымда Ешжанова Меруерт осында оқиды, 7-ші E сыныбында. Оларға да үйретіп, бойларына сіңіргім келеді. Қолымнан келгенше тоқу болсын, тігу болсын, құрақ құрау,
жаңағы бисермен жұмыс жасау, мына шкатулка жасау, бәрі де қыздарға алдағы уақытта керек өнерлер ғой. Соны үйреткім келеді барымша. Үйреткендерді өздері де жаңағыдай өздерінің фантазияларымен де ары қарай алып кетіп жатыр. Үшінші рет келіп тұрмын, соның өзінде де қыздар жақсы. Осы мектепте менің ұлым оқиды, және қызым оқиды. Тұтасына бір рет осы цехта қыздармен жиналамыз. Ботагөз Нұрболат қызының жетекшілігімен көптеген жаңа осындай қол өнерлерді үйретіп жатырмыз қыздарға. Енді біз бүгінгі тақырыбымыз қазақтың қол өнері құрақ құрау. Құрақ құрау өнерімен танысып жатырмыз. Ол құрақ құрау өнері біздің ежелден келе жатқан жаңағы өнеріміздің бір түрі. Бұл жаңағы кез келген қыз бала қол өнерге икемді болу керек. Өзіне керекті заттардың барлығын тігіп жасап алу керек. Сондықтан біз жаңа өз білгенімізді балаларға үйретіп жатырмыз. Алайда ауыл мен қала халқы бұл бір-бірінен оқшау өмір сүретін топ емес. Соңғы 20 жылда ауылдан қалаға қарай тұрақты миграциялық толқын орын алған. Жұмыс бастылық пен уақыттың тарлығын алға тартатындар ауылға жиі ат басын бұра бермейді. Тиісінше, олар өсіріп отырған ұрпақта ауылдың тірлігінен бейхабар. Қазақтың маңдайына біткен небір асыл азаматтардың қай-қайсысы да ауылдан шыққан десек, олар жазған көркем шығармалардың бірден-бір дүниеге келуіне сол ауылдың дархандылығы мен қарапайымдылығы әсер етсе керек. Ұлттық құндылықтарымызды жаңғыртып, салт-дәстүрлерімізді ұмыт қалдырмайтын да сол алтын бесік ауыл. Ендеше далаға от жақтырып, нан жаптыру, сыр сауып, сүт тарту, одан ірімшікпен құрт қайнату, көктемде қой қырқу, мал төлдету секілді тірліктерге өздері куә болу арқылы ұмыт болып бара жатқан дәстүрлерді жаңғыртуды мақсат тұтқан мектеп әкімшілігі аз ғана уақыттың ішінде жобаның өз тиімділігін бере бастағанын алға тартады. Егер де ата-аналарымыз өзінің мүмкіндігінше бос уақытында келіп, мектептің өміріне белсене араласып, қыз бала тәрбиесіне, немесе ұл бала тәрбиесіне не ұсына алады, сол мақсатта осы жоба дайындалған болатын. 89 жалғыз әке немесе ана тәрбиесіндегі балдарымыз бар. Соларға қамқоршылық ретінде әкелеріміз келіп, өзінің сыныптағы балдармен бірлесіп балық аулау кәсібін, немесе атқа қалай міну керек, соның кәсіптерін үйретіп жатыр. Мектептің оқушыларының тағы бір ата-ана мен жұмысының көрінісіне куә болып тұрмыз. Мүслім аға, қазір қандай жұмыс істесіздер? Мынау жерде 7-ші сынып, 9-ші, 12-ші сынып оқушыларымен бірге осы мектепке естелікке қалатын бір бұйымдар дайындайды деп жатырмыз.
Үй шаруасына ана жауапты болса, отбасының жалпы жағдайына әке жауапты. Үш жолдың әкесі Мүсілім Айтжанов әкенің айтқанымен жүретін бала жаңылмайды. Тыңдап өскен бала өмірде жолын табады дейдім. Сондықтан ең асылын баласына беріп, бала тәрбиесіне тікелей өз араласады. Мен ұлым оқиды, үш жылдан бері жатақханада жатып, бос уақытымызда ата-аналар, әкелер мына келіп, осы балдармен бірге қосылып, осы балдарымызды осы үйірмеге қатысып, бірге үйретіп, ағаш ою, шеге қағу, тағы да үй жұмысында кездесетін жұмыстарды үйретіп жатырған себебіміз бар. Әкеге қарап ұл өсер, анаға қарап қыз өсер. Бұл жағынан алғанда ұтарымыз көп, бірақ әкелердің барлығы бірдей ұлына үлгі болып жүрме. Әке отбасын тірегі дейді, мен сол оймен толықтай келсем. Бүгін менің бос уақытымда неме айналысатынды көру үшін әкем келіп отыр. Осындай ортама қасыма достарым қасына әкем келіп көмектескеніне өте ризамын. Негізі бұл жұмыс өте шыдамдылықты талап етеді. Мен бұл жұмыс дегенде өзімді өте жақсы сезінемін, маған бұл өте ұнайды. Бұл жерде мен күшіктер жасадым, ал бұл жерде батырдың суреті. Келесі суретте өздеріңіз көріп тұрғандай қазақтың кең даласы бейнеленген. Ал бұл төртінші суретте өздеріңіз көріп тұрғандай бұл ағаш. Оның үстінде ән айтып тұрған қыз, яғни мен оны өзіме теңедім, ол өте бақытты. Ежелгі бір афоризмде бала жаны толтыратын бос ыдыс емес, тұтатуды қажет ететін алау деген екен. Ал өз халқымызда бұлақ көрсең көзін аш дегендей, Назарбаев зияткерлік мектебінің жатақханасында оқушыларға жас шеберлер қолөнер үйірмесі жүргізіледі. Бұл үйірменің негізгі мақсаты оқушыларды еңбексүйгіштікке, өз жерінің жеке басы үшін ғана емес, сонымен қатар жалпыға ортақ пайдалы іс істеуге үйрету. Ғибадат атты жиһаз цехына оқушылармен барып, соның жиһаздың жасалу технологиясымен танысқан болатынбыз. Енді биылғы оқу жылында мына 12-ші сыныптар мен мына 7-ші сынып оқушылары бірлесе отырып мектепке қажетті сәндік бұйым, қажетті жаңағы бұйым дайындағалы отыр. Сол бұйымды дайындап мектепке 12-ші сынып оқушылары мына 7-ші төменгі сынып оқушыларына үлгі ретінде сыйлыққа қалдыратын болады. Мен Звездали мейрамханасында аспазшы болып жұмыс жасаймын 7 жылдан бері қарай. Сол мына балаларға өзіміздің жиған тергенімізді, шеберлігімізді балаларға үйретудеміз. Сол арқылы мысалға балалармен өзіміздің ара қатынасымыз біздің онан сайын жақсара түседі, жақындай түседі. Бұлар сондай мақсатты үйретуіміз. Қазір мен біздің енді ол қыздар біздің болашақ аналар. Аналар, иә. Болашақ бір-бір үйдің отаналары. Иә, ол иә. Ас үйдің тыныс тіршілігін жақсы білу керек. Жақсы білу керек. Сондықтан әрине, мына мысалға дейтін бүгінгі біздің мына тағамымыз палау. Палауға мысалға жүреді ет, сиырдың еті болсын, қойдың еті болсын, жұмсақ еті, сәбіз, пияз, күріш. Бұл менің екінші мәрте мектепке келіп отырған біздерде небір әдемі салаттар. Тек қана бұл үйрету мақсатта емес, қыз баланы мына қалай дастарханды дайындау шеберлігін, безендіру шеберлігін. Бәріміз де ата-анамыз, бала біздің болашағымыз. Дима Оқанқызы, уақыт созбайық, дәмді палаудан дәм татайық. Сол себептен де сізге іске сәт дейміз. Рахмет.
Звезда мейрамханасынан келген Гина Мұқан қызы мен Татьяна Александровна үлкен алғысымызды айтамыз. Өйткені біздің мына қыздарымызға өзбек палауын дайындалу тәсілін үйреткеніне өте дән ризамыз. Мына өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай палау ойдан шықты деп ойлаймын. Дастархан, ау дастархан, берекелі дастархан, берекелі дастархан, дастархан, ау дастархан, берекелі дастархан, берекелі дастархан. Дүниедегі ешбір оқу әке мен ананың берген тәрбиесін бере алмайды. Оқудан білім қонар, ал тағылымды тәрбие әке мен анадан ғана берілетін қасиет. Оны кітаптан табу қиын. Олардың тәрбиесі Абай айтпақшы тамырдан қуалайды. Жүректен шығып жүрекке жетеді. Сондықтан бала тәрбиесіне бей жай қарамай, өз ұрпағыңыздың болашағына сіз де атсалысыңыз. Оларымыздың айбарлы қылышымыз, қыздарымыз, түздегі өрісіміз деп білейік. Есен, аман болыңыз.